Хайырлы кеш, НТР каналында яңалықлар тапшыруы, студияда Гүлия Нигматуллина, бүгінгі шығарылышының түп темалары. Құтлаулар қабыл ителер. Мақсус операцияда қатнашушы түбен камамының баласы туған. Яңа ел алды мәшәқәтләре, юллама бейлері 30%-қа қадір қиметленген. Бір түбе астында Түбен Уратма ауылындағы балалар бақшасы мәктеп бинасына көшті. Тілекләр шыршысы Түбен Камы жетекшілері физик мүмкіндіклері шеклі балаларының қиялларын шынға ашырға ердем етешек. Ғұрыф ғадетлеріні хәм илаларыны сақлап, Түбен Камы районының 4 балалар бақшасы хәм 2 мәктебі грант ұтқан. Мақсус қарби операцияда қатнашушы Түбен Камылының баласы туған. Бүгін қышықны ғаманың әнесін тантаналы түсті бала тудыру юртыннан шығардылар. Қарби оларыны өзі қоршалдырға келген. Ол 2 отналық елдан. Сабиға әмін әліп есім құшқанынар. Еш әтиенені біздің қабарші бізді құтлап қайтты. Қытлау сөзлері қышақлашулар бәхіт көз ешлері. Мұқсыз операцияда қотнашушы Харбиннен ғойлесінде шатлықлы воқиға. Оларының бірінші болылары туды. Оңа әмине деп есім құшқанлар. Қышчық әтесіне елапта көрсетті. Салдат хотының хам яңа туған баласын өзі қоршы олырға келе. Хәзір ол 2 отналық елді. Алғы сызыққа ирот үліші мобилизация бойынша кете. Тұрмыш іптеші Рузиле білен мотор датыда 2024 елінің 24 февралында үйленші. Ол вақытта еш парны Рамил Мулинда құтларға келе. Бұл ескеріне шатмын енді шатмын. Манда көңілдер бұтала, бұл шатмын, ескеріне шатмын. Чын көңілден шат, қызым болғанда. Еш әти әнені құтларға туғанлары хам йоқынары келе. Изгі тілеклерге 12-ші хам 13-ші микроинарының территориал іштемағы өз идәрі советы рейсі Рәхілі Құрбанғалиевда қошыла. Альбин Валиван, Светлана Шумкова, Максим Липин, НТР яңалықлары. Эш сифатын текшерділер. Бірдем заказчы дирекциясы білгішлері Гагарин ураман қорадылар. Жей күні онда капитал ремонт ұздырылды. Береде яңа яқтырту бағаналары орнаштырылды. Тротуарлар, велосипед юлары ясалды. Лекен мақсус комиссия кемшіліклерін ашықлады. Қайбір орынларда тротуар плителері ярылған. Қыштан соң зиян тағында көбірек болырға мүмкін. Білгішлер Түбен Камыларын тынышландыруға ашыған. Барлық жетерсіздіктер де түзетілешек. Есіңізге түсірем, Гагарин ураман ремонт ішлері 300 миллион сумға башқарала. Ел үйті юламалары 30%-қа қадар қиметленген. Білгішілер білгілеп өткен шебейелер ғдеттегіше яңа ел бейремлері шырында орта. Себебі каникулларыны үйден шитте ұздырға тілеушілерінің артуы білен бейлі. Әлгі мүмкіндікні авиакомпаниялар хәм қунаханалар өз файдаларына ұтышлық қолана. Әйтек, 2025 елінің ғынварында Мәскеуден Анталияға үші 23 мүмін сумға түшешек, ұзған ел бәйесіннен 20%-қа қиметірек. Истанбулға қадар бәйе 23, Сочиға 9, Калининградқа қадар билетлар 22%-қа қиметленген. Шыңа көре сәферіні олдан планнаштырыға кеңеш ете білгішілер. Түбен Камында тілеклер шыршысы барлыққа келді. Түбен Камы жетекшілері физик мүмкіндіклері шеклі балаларының қияларын ашырға ердем етешек. Хейрия шорасы хакимият бинасында ұйыштырылған. Кержінде яңайыл хатларын «Хәр бүлікке бір тілек» инвалид балаларының отаналары хам апекунлары ассоциациясы шундай хейрия шорасын өткеру тәғдимі білен шыққан. Ижат ішлерінен көргәзмеде ұйыштыралар, оларынан балалар ясаған. Сүйлер яңалықларығыз, ұртақлашыр қабарларығыз болса, шалтыратығыз, язығыз келегіз біздің WhatsApp номері 8917-90-73-077. Білім беру учреждениелары бір түбе астында Түбен Уратма ауылындағы балалар бақшасы мәктеп бинасына көшті. Әлгі қорарыны район жетекшілігі қабыл еткен, шынки бақша нық тұзған халда болған. Хәзір тәрбиешілер хәм сабилар мәктепнің бірінші қотында шығылені. Олар үшін барлық шартларда тудырылған, муниципалитет бюджетті хисабына ремонт ясылған. Біздің келесі сюжет әнә шұлқақта.
Собылар яңа ойыншықлар білен ойнайлар кунақларына да шей табынына шақыралар. Мұның үшін шатлықлы сәбәп те бар. Түбен Уратма ауылындағы балар бақшасы мектеп қанаты астына сыйына. Бұл тәрбиешілер һәм ата-аналар үшін күтіп алынған вақиға. Мәғариф учреждениеларын оптимальдаштыру программасы бойынша балалар бақшасы мәктеп бинасына көшірілді. Мәктебімізде бүгінгі күнде 46 оқушы білім алады. Алар янына балалар бақшасына еруші 13 бала келіп қосылды. Икі сынов балалар бақшасы итеп өзгертілі, береде сабылар үшін барлық шартлар да тудырылған. Иркін һәм яқты бөлмелер, яңа жиһазлар, кір юу машиналар да бар. Иске балалар бақшасының зданиесі енді бик нашар халда болғаш, анда капитал ремонт ясарға бик көп ақшалар керек болашақ еді. Шоңа көре ол идеядан кеттік. Та мәктепке, балалар бақшасын мәктепке көшерге ойладылар. Міне бұл енді ақша болып, район бюджетінен ақша бөлініп шығып, реконструкция ішіленді. Бірнеше класс орнына қазір балалар бақшасын реконструкция ясап, балаларға жиһазлар, яхшы оңайлы жиһазлар ішіленді. Балалар көштілер бүгін күнде. Балалар бақшасы бірінші қатта орнашқан, ойрым күру орыны да бар. Бинаны яхшы етіп жылыту үшін бұйыл өзек қателінейден мектепке қадар 500 метр жылық трассы алыштырыла. Ремонт муниципаль бюджет хисабына башқарыла. Альбина Валиева, Рафаэл Рақипов, НТР Йоңалықлары. Түбән Кама районының 4 балалар бақшасы һәм 2 мәктәбе Татарстан халыкларының телләрен, ғұрыф-ғәдәтләрен, мәдәниәтләрен саклауға һәм үстерүгә юнәлдерелгән республика конкурсында җиңүчеләр булдылар. Грант алучылар исемлегендә 25-нче, 44-нче, 87-нче мәктәпкә Шәмәгриф учреждениелары һәм Шәңгәлче авылы балалар бақшасы, шулай ук 27-нче һәм 31-нче мәктәпләр кергән. Һәр коллектив конкурска үз проектларын тәкъдим итә. Җиңүче Более билген ақшалар хисабына оларны шынға ашырышақлар. Әгер сізге яңалық ұшаса, яйсе көрмей қалсағыз, біздің тапшыру кешкі 11-де, әмертенгі сағат 6-да қабатлап көрсетілі, шығарылышылар ВКонтакте шілтеріндегі Татар Лайф аккаунтында да орнаштырылып бара. Бүгінгі әмнәшулар, кешлеріңіз, қайырлы өтсін!